Достар, бүгін бізде влог, біз балаларды ойнатуға бара жатырмыз. Біз келдік. Привет, Олег. Осы жерге ойнауға келдік. Бізге осы жер қатты ұнайды. Мына горка ұнайды. Өте биік. Күн жылы болып тұр. Мұнда Дәулет жүр. Ахнет екеуі. Мектептің жанында, ар жағында поликлиника бар. Мектепке жақын. Қазақ орыс мектебі бар жанында. Ар жағында парк бар. Мына жақта футбол ойнаса болады. Баскетбол ойнаса болады. Бұл площадканы жақында ғана жасады. Өте жақсы балаларға. Эмилия, Фока! Зигулька! Бұл жерде жазда балалар көп болады. Ал, топпен Инабат ролигін алып алды. Қазір ойнаймыз, баскетбол ойнаймыз. Біз келем дегенше уже Насихат пен Асылхан жарысып жатыр. Насихат келді. О, Инабатпен жарыс. Инабатпен жарыс. Ал қыздар жарысы басталды. Насихат самокатпен, Инабат великпен, Ахнет великпен, Инабат роликпен кетті. Көреміз. Кім бірінші келеді екен? Әрине, великтегі адам бірінші келеді. Давай, давай! Давай! Супер Ахнет. скорості қос! Супер скорості қос! Ура! Бірінші! Мен қауіп қатты. Иә, сол жерде тұр. Аяқта атылам. Жоқ, бері тұрса бері. Ақ сызықтан алдында тұр, ақ сызықтың. Жоқ, бері, бері, бері. Қазір воротада Рахман, гол соғушы Насихат. У, давай. Ой, гол болмай қалды. Мам, тебу керек. Тебу керек қой енді соны қатты. Қатты теуіп жіберу керек қой. Біз қазір челлендж ойнайтын боламыз. Ахметте 5 попытка беріледі тебу үшін. Ура! Бір. 1-0. Ахнеттің 4 попыткасы қалды. О, вратарь қағып алды. Ахнетке гол соғуға мүмкіндік бермеді. Ал үшіншісі кетті. Төртінші ма? Екі. Мынау соңғысы. О! Гол, 3-3. 3-0 пока. Енді сен баста. Енді Инабат бастайды. Давай, Инабат, Инабат, давай. Ақниет, давай, ұстап ал. О! Бір деген кезде біріншіден сразу гол салды. Екіншісін көреміз қазір. Ой! Ақниет деген молодец, аяқпен теуіп ұстап қалды, гол салмауға тырысты. Жарайсың. Енді үшінші. О, Ақниет вратарь ғой. Бір рет қана гол салды. Енді екі мүмкіндігі бар. О! Соңғы мүмкіндік қалды. Давай, Инабат. Давай. Инабат қазір соңғы мүмкіндікті пайдаланып теуіп көреді. Қолдап отырайық Инабатты. Бір, екі, үш. Ақниет. Ақниет дайындалып тұр. Гол болды ма? Бір. Бұл да, ой, бұл ойында Инабат 1-3 боп та. 1-3 боп. Инабат жеңілді. Ақниет жеңді. Ура! Біз ойынымызды жалғастырамыз. Қазір біз неден? Волейбол. Баскетбольный. Баскетбольный кольцоға 5 5 реттен рет попытка беріледі. Тағы жарысып көреміз. Мүмкін, Инабаттың жолы болып ұтып кетер. Не, бірінші давайте. Енді мен бірінші. Артымыздан Дәулет келе жатыр. Сен мына ақтан, точно. Ал, салып көреміз. Мына жерде тұрайық. Жерге бір екі ұрып ұрып жібер. Дайындал. Ал, салып көреміз енді. О, жетпей қалды. Тура қасында түсіреді. Қасына келіп жүгіріп барып түсірсең де болады. Қалай салсаң да бола береді. Жақындап салсаң да болады. У! Бір. Пока 1-0. Енді үш мүмкіндігі бар. У, сәл қалды түсуіне. Енді екі мүмкіндік қалды. Вау! Түспей қалды. Кішкене жоғары лақтыру керек сияқты. Соңғы мүмкіндігі қалды. У! Бірде, пока 1-0. Енді Ақниеттің кезегі. Ақниет лақтырады. Көрейік. Жақындап барып салсаң да болады. Қалай салсаң да болады. Айналып, арт қарап салсаң да болады. Көзін жұмып салсаң да болады. Бір мүмкіндігі кетті. Төрт мүмкіндік қалды. О! Үш мүмкіндігі. Доп Ақниеттен қашып жатыр. Жарайды, ол саналмай ақ қойсын. Тастаймыз, төрт мүмкіндігі бар. Аха. Қасына жақындап салсаң да болады. Аха, қалай салсаң да болады. Салсаң болды. О, кішкене қатты лақтыр. Қатты жоғары, жоғары. О, қасына жақындап лақтыр. Екі мүмкіндігі қалды. О, бір мүмкіндік, соңғы мүмкіндік. Соңғы мүмкіндікті пайдаланып, о, бұл ойында әрине Жеңді. Инабат 1-0 болып, Ақниет жеңіліп қалды. Бірақ Ура! Футболды жақсы ойнайды екен Ақниет. Да. Сен менікіне қара. Футболдан енді батып.